Санитарлық дәрігерлер тұрғындарға көрші елдерден әкелінген бау-бақшалық өнімдер сатып алмауға кеңес береді. Оларда нитраттар болуы мүмкін. Осы ретте мамандар дүкендерде мониторинг жұмыстарын жүргізіп жатыр. Нәтижесін тілшіміз айтсын. Дүкен сөрелеріне оңтүстік аймақтардан көзді қызықтырар көкөніс және жеміс өнімдері жеткізіле бастады. Бұл тауарларда дәрумендермен қатар улы қоспалардың болатыны сөзсіз. Сондықтан мамандар қияр, қызанақ, орам жапырақта көп шөптерде нитраттардың бар жоғын анықтады. Высокое содержание нитратов может преобладать. Өңірімізге ерте келген бау-бақша өнімдерінде нитраттар көп кездесіп жатады. Сондықтан бұл көкөніс жемістерді маусым айында алмауға кеңес беремін. Тамыз айына дейін күтуге болады. Сарымсақта, қызылшада, бақшалық өнімдерде нитраттар көп болып жатады. Не рекомендую. Нитраттар көкөністер мен жеміс-жидектердің сыртқы келбетіне әсер етпейді, сондықтан тұрғындар бір қарағанда өнімнің сапасын анықтай алмайды. Бірақ нитраты бар өнімнен іш ауырып, бас айналып, қысу жағдайлары болуы мүмкін. Тұрғындар да нитраттың адам денсаулығына қауіпті екенін түсінеді. Сондықтан көкөніс жемістерді іріктеп таңдаймыз дейді. Скорее всего, в привозных, потому что не знаешь, откуда их привозят. Так, экибас, отцу, свое, проверено. У нас есть нитратомер, мы периодически проверяем купленные фрукты, овощи. Но пока ничего такого не замечали. Өзіміздің өнім шыққанға дейін санитарлық мамандар дүкендердегі өнімдерді нитратқа тексеретін болады. Әзірге көкөніс жемістерде улы зат анықталмады. Самал Қалиқызы, Алексей Мехедов, Ертіс ақпарат.